Сәлем балақай, каналда тағы да көргеніме өте қуаныштымын. Бүгін біздер әліппе сабағынан А дыбысы және әрпі деген тақырыппен танысатын боламыз. Бүгінгі сабақтан балақай, сурет бойынша әңгіме құрауды білеміз және А дыбысының айтылу ерекшелігін білеміз. Одан кейін оның дауыстыға немесе дауыссызға жататындығын ажырата алатын боласыңдар. Қане балақай, енді сурет бойынша сюжетті әңгіме құрастырып көрейік. Алдымен ол үшін сұрақтарға жауап береміз. Суретте нені көріп тұрмыз? Аюды көріп тұрмыз. Оның қолында не бар? Бөшкедегі бал бар. Бөшкедегі балды не жеді? Бөшкедегі балды аю жеді. Аюды нелер шақты? Аюды аралар шақты. Аю не істеді? Аю қашты. Енді балақай, осы сұраққа жауап берген сөйлемдеріміз бойынша мәтін құрастырып көрейік, әңгіме құрастырып көрейік. Аю бөшкедегі балды жеді. Бір кезде оны аралар шақты. Аю аралардан қашты. Неше сөйлемнен тұрды? 3 сөйлемнен тұрды. Бұл сөйлем 3 сөзден тұрды екен. Енді осы сөздің ішінен ара деген сөзді алайық. Кәне, ара деген сөзді дыбыстық талдау жасайық. Дыбыстық талдау жасау үшін біздер бұл сөздің ішіндегі дауысты және дауыссыз дыбыстарды ажыратуымыз керек. А дауысты, р дауыссыз, а дауысты. Екі дауысты, бір дауыссыз дыбыстан тұрады. Олай болатын болса, 2 буынға бөлінеді, 3 әріп, 3 дыбыстан тұрады. Балақай, алдыңғы сабақтарды көрген болсаң, дауысты дыбыстардың айтылу ерекшелігі бар, солай ма? Олар ешқандай кедергіге ұшырамай, созылыңқы түрде айтады. Мысалға, а деміміз қаншалықты жетеді, соншалықты созып, тоқтаусыз айта беруімізге болады. Дауысты дыбыстар созылыңқы, еш кедергіге ұшырамай шығады екен. Оны біздер қызыл түспен белгілейміз. Балақай, біздер дыбысты естиміз, айтамыз, ал әріпті көреміз және жазамыз. Ендеше А әріпінің жазылуына назар аударайық. Келесі балақай, мына суретке назар аударайық. Бірінші суреттен біздер кімді көріп тұрмыз? Атаны көріп тұрмыз, иә? Кәне, бұл сөздің А қай жерде кездесіп тұр? А дыбысы. Ата сөздің басында кездеседі, сөздің соңында кездеседі. Буынға бөлген кезде ата 2 буыннан тұрады, иә? Өйткені 2 дауысты дыбыс бар. Келесі ненің суретін көріп тұрмыз? Нанның суретін көріп тұрмыз. Нан бір ғана буыннан тұрады, өйткені оның ішінде бір дауысты дыбыс бар. Бұл жерде А дыбысы қай жерде кездесіп тұр сөздің? Сөздің ортасында кездесіп тұр. Келесі суреттен ананы көреміз. Ана буынға бөлеміз. Ана 2 буыннан тұрады. Бұл жерде де А дыбысы сөздің басында және соңында кездеседі. Кәне, енді астындағы суреттерге назар аударайық. Бірінші тұрған алманың суреті. Кәне, бірінші А дауысты дыбыс. Ол қандай түспен боялу керек? Дұрыс, қызыл түспен боялу керек. Алма соңындағы А, ол да қызыл түспен боялады. Асық. Бұл жерде де қызыл түспен бояп қою керек. Келесі сөз банан. Б дауыссыз, А дауысты, қызыл түспен боялуы қажет. Ендеше балақай, А дыбысы, А әріпі сөздің басында да, ортасында да және соңында да кездесе береді. Балақай, осымен бүгінгі тақырып аяқталды. Келесі сабақта кездескенше.